звучание разных инструментов. Новый стиль дополняет старинные мелодии. А значит, история музыки продолжается. Смотрите программу Sounds on the Great Step на Казах ТВ. Терме и сказание – особое искусство казахского народа. В их исполнении больше вес придается слову, нежели музыке. Представители школы поэтического слова сказаний Жамбыл и Кенен, Умбетали и Асимхан. Они глашатаи целой эпохи. Их имена получили широкую известность и среди киргизов, и среди казахов. Легендарные личности, чьи сказания и терме получили широкое распространение в степи. В музее имени Икыласа хранится дамбра, принадлежавшая Кенену и Жамбылу. Эта реликвия бесценна. Эта домбра Жамбыла была изготовлена в 1936 году известным мастером, заслуженным деятелем Казахской ССР, человеком, которого в европейской прессе называли казахским Страдивари, Комаром Касымовым. Оказывается, он изготовил ее в качестве подарка к 90-летию поэта. И с тех пор до конца своей жизни Жамбыл не расставался с этой домброй. В 1936 году, в дни декады казахского искусства и культуры в Москве, он в сопровождении этой домбры исполнял различные эпические произведения. В 1982 году домбра пополнила фонд его музея. С тех пор вместе с творчеством нашего знаменитого предка Джамбула пропагандируется и эта легендарная домбра, которая имеет почти вековую историю. Это особенная домбра, предназначенная в качестве образца для казахских певцов и поэтов Жырау. Корпус полностью изготовлен из дерева, лицевая часть не окрашена, и хотя она была изготовлена в 1936 году, голос ее звучит, как и прежде. Как оказалось, эта песня принадлежит Джамбылу и была написана, когда он только начал приобщаться к музыке, когда, следуя традициям, он хотел получить благословление у одного из корифеев казахской музыки, у своего близкого родственника Сарыбая Айдусулы, имя которого, как одного из величайших певцов, гремело тогда в степи. Сареке салдым бір сөз сыныңызға, сіздің сын таразы ғой сырымызға. Қолыма домбыра алып талап қылдым, бересіз қандай баға олыңызға. Кейбіреу малмен бәрін бөктіріп жүр, айтқанды ақыл нұсқа жек көріп жүр. Көтеріп дүниенің көн қоқырын апарып қайшы құрға төккелі жүр. Кейбіреу қайтемін деп қалтаңдап жүр, әркімнің аузына бір жалтаңдап жүр. Кейбіреу жетіп тұрып жете алмайды-ау, шіркіннің кім аяғын арқандап жүр. Кейбіреудің көңілі ақша ұстауға аймен күнді жуықтап жүр. Кейбіреу құрғақ сөзді қамшы қылып қуды мініп құланды құрықтап жүр. Қайсысын соның маған еп көресіз, өзім таңдап әкетсем өкпелерсіз. Сүйекемнің сүйгенін ойласаңыз, өлең болсын серігің деп берерсіз. Эту песню в 1936 году написал и исполнил народный акын Умбетали Карибаев, который встретил Жамбыла Жабаева, когда акын вернулся из Москвы с орденом, выражая при этом свою радость и гордость своим старшим товарищам. Ассаламу алейкум. Эй,
ардақты жамбыл шалымыз, шәкіртің келді алдыңа, саламын қабыл алыңыз. Аман көріп еліңді, ата қоныс жеріңді, бекітіп бекем беліңді. Дем алып жәке тұрғанда, алдыңнан шықты қуанып, ағайын туғандарыңыз, көзіңізді салыңыз. Заман қандай тамаша, жаңа дүние, жаңа заң, жаңа заман, жаңа адам, жасалған көппен шағымыз. О, қасиетің басыңда, шәкірттерің қасыңда, 90-ға келген жасыңда, өрдін алған ашығар. Жамбыл Акын, звезда которого ярко засияла в казахском искусстве. Это ясно видно из произведения посвящения Жамбылу. Своеобразная музыка, необычная мелодия. Жылбек Токтасын, исполнитель и пропагандист песен Жамбыла, Умбетали, Кенена, деятель культуры Казахстана. Талантливый сказитель, искусный исполнитель произведений, воспитанник школы ЖТСУ, искусствовед, исполнитель, который не только исполняет, но и доходит до корней, до истории создания произведения. Исполнитель поет не голосом, а сердцем, вкладывая свой опыт, чувства, все, что узнал об этом произведении. Жайлау қонғаның, Алатаудың бауыры, күрің жорға мінгенің, жібектен жауып сауырды, ортекеде ойнатып, арпа сұлы шайнатып, жетіп барсаң ақсақал, жабыла құрмет ететін шалқыған қалқоз ауылың айы. Когда мы говорим о школе пения ЖТСУ, первым вспоминаем Жамбыла. У Жамбыла Ата, в свою очередь, также были свои учителя. Мой покровитель Суинбай. Говорю без поклонения. Загадочные, красивые его слова, словно отданный в дар для меня, воспевал Суинбая Жамбыл. Еще далее Кабан Жирау, а если взглянуть поближе, это Кенен, который, являясь учеником Жамбыла, продолжил его дело. Распространял лучшие образцы песенного творчества ЖТСУ среди народа. Об этом говорится и в одной из песен Жамбыл Ата. «Умбетали для сказаний, Кенен для песни», — говорил он. Этих исполнителей, как своих родных сыновей, он всегда брал с собой. Он говорил, когда поет Умбетали, кажется, что открывается музыкальная шкатулка, потому что Умбетали, исполняя произведение, словно постепенно идет к вершине. Считал, что состязаться в исполнении песен с Кенетом не может никто. Говорили, пришел Кенен, и кругом стало светло и красиво. Ақын, жырау, және халық композитор Кенен Әзірбаевтың домбырасы біздің мұражайдың қорында сақталып келе жатыр. В нашем музее хранится и домбра Кенена Азербаева, акына-песенника, народного композитора. Ее принесла нам его дочь, Торткен Кенен Кызы. Вот эта домбра перед вами, ее вручила нам Торткен. Эта домбра предназначена в основном для исполнения кюев. Но Кенен Ата до конца своей жизни предпочитал играть на домбре с широким корпусом, то есть со сборным корпусом, сделанной из 9 тонких кусков дерева. До конца его жизни у него хранились не 1-2 домбры, а около 6. 1969 жылы халық ақыны Үмбетәлі Кәрібаев қайтыс болып, ел жұрт жиналып, қазасын, досы, бауыры. В 1969 году, когда скончался народный акын Умбетали Карибаев, собрались друзья и близкие, которые поручили ученику Умбетали Карибаева, народному акыну Асимхану Козбасарову, сообщить скорбную весть Кенену Азербаеву, его другу и собрату. Транспорт был уже подготовлен. Старейшины Алмабай, Кошер, Сашан усадили в него Асимхана, дав ему разъяснение, отправили в дорогу. Как Асимхан признался позже, в дороге он долго раздумывал. Как бы донести весть о смерти акына акыну? Я очень волновался. Когда приехал, то узнал, что Кенен слег и уже 5 дней не вставал с постели. Оказалось, он только вышел из больницы. Я поздоровался с его супругой Насихой, посидел, поговорил. После взаимных расспросов услышал голос Кенена, который спросил: «Это ты, Асимхан?» У изголовья была прислонена домбра. Я взял ее в руки и сказал следующее, вспоминал он. Әсімхансың ба деді, онан жұрстап, ел жағдайын сұрап амандасып сөйлесіп болғаннан кейін, бас жағында сүйіліп тұрған домбырасы тұр екен, сол домбыраны алып, былай деп сөйледім дейді. О, мен келдім Қордай аудан Киребіне,
ақынның ішіндегі жүйрігіне. Үмбет әлі екеуің тең өсіп кеп тұрмын үмбет жайын білдіруге. Ән қосқан бос торғайға кенен едің, өлеңмен домбыраның шебер едің. Айтпай-ақ ендігісін түсінерсіз, қолайсыз бір жұмыспен кеген едім. Кенен мен үмбет әлі қарттарымыз Сүйінбай мен Жамбылға тартқаныңыз. Халық ақыны деген зор атақ алып жайылды шартарапқа аттарыңыз. Сіздер алған домбыра мен ұстадым ақынсыз қалмасын деп арт жағыңыз. Кешегі бала күнің есіңде ме, айқасып бір төсекте жатқаныңыз, табақтас болып дәмді татқаныңыз. Сол үмбет қайтыс болды өткен кеште, түс ауа өткен күні сағат 5-те. Көзінің тірісінде тапсырып еткенендей сәлем айт деп тетелеске. Аттандау келмес жерге үмбет әлің, сақталсын осы сөзім сіздің есте. Вот сообщил я ему таким образом. И тогда Кенен с Назихой заплакали, а затем Кенен с грустью сказал: «Жаль, в Казахстане еще один источник песен ушел в небытие». Через некоторое время он попросил дамбру, приподняв голову, спел эту песню. Вспоминал Жылбек Токтасын. Кәрілік біздерге де келіп қалдау, басылып су сепкендей желік қалдау. Тең өскен Жетісуда үмбет әлең, өлеңнің бір бастауы кеміп қалдау. Жорғаңды салдырушең талай топқа, түсушең айтыс десе жанған отқа. Топырақ саған барып сала алмаспын, кезіктің сырқат болып әлім жоқта. Доқтырдан 5 күн болдау, келгеніме қайырды дәрі беріп емдеді де. Жеңіл желпі сырқатқа бой бермеушем, білмеймін кәріліктің жеңгеніме. Жас ұлғайған адам деп ойлады ма, жатуға больницада сенбеді ме? Қара жорға деушеді Жамбыл марқым, ақыннан саған қайда тең келуге. Бүгінгі Кененіңнің қалосындай, сұраған дұғай сәлем елдеріңе. Асымхан салам бердің көп рахмет, Қастектен ат терлетіп келгеніңе. Сол сияқты сол жырлары менен, дастандары менен ешеге тартамыз жаңағы Жетісудың ән мектебін қалыптастырған Кенен атамыз. Так, сказаниями и былинами, песнями и кюями была сформирована Акыном Кененом песенная школа Жетысу. Этих людей нельзя отделить друг от друга. Какое бы собрание ни было на земле Жетысу, празднества или поминальные обеды ас, Жамбыл и Кенен были неразлучны. Рядом с ними всегда был и Умбетали Ата. В свое время, во время Айтыса Умбетали и Нурилы, Кенен, обращаясь к Умбетали, спел: «Вот Акын, известный всей стране. Если его задеть, он может пойти на все. Когда говорят о Шапрашты, он в нетерпении готовится вступить в схватку». Исполнять различные сказания и эпосы без запинки, без остановок, увлекательно. В этом заключается исполнительский талант Кенена. Жетысу — золотой стержень песни сочинительства. Не случайно такую оценку дал этой благодатной земле Суюнбай Акын. Лучший сказитель Жамбыл, говорит он. За ним следуют такие народные акыны, как Алимкул, Асимхан Козбасаров. Это и есть преемственность поколений в музыке. Как говорится, ученик без учителя — сирота. И Жамбыл и Кенен — легенды казахского искусства, имеющие многочисленных учеников.
Все певцы, домбристы, сказители, вышедшие из ЖТСУ, последователи и потомки наших знаменитых предков. Благодаря им на всех 6 континентах Земли звучит казахская музыка. Именно они знакомят народы Европы с казахской песней и степной мелодией кюя.